еуразиялық экономикалық одақ шеңберінде импорттылған тауарларға қосылған құн салығы бойынша 2021 жылға жиырма миллиард теңге түсім жоспарланған болатын жауапты сала өкілдері жоспарды орындап өткен жылмен салыстырғанда 143 пайызға артық көрсеткішке қол жеткізді сондай ғағымдағы жылы іске қосылған әлеспек жүк құжаттарын арналған пилоттық жобаның мерзімі 2022 жылдың сәуір айына дейін одаққа мүше елдер аумағында импортталған тауарларға қосылған құн салығы 112 бүтін оннан бес пайызға артығымен яғни 2 бүтін оннан 9 миллиард теңге қосымша түсім түскен бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 143 пайызға өскен бүгінде шымкентте қосылған құн салығын төлеуші ретінде тіркелген 5556 салық төлеуші бар мамандардың айтуынша жаңа жылдан бастап аталмыш салада өзгерістер 2022 жылдың бірінші қаңтарынан бастап ол айналым көлемі 30 мың айлық есептік көрсеткіш емес 20 мың айлық есептік көрсеткішкедйін төмендетіліп отыр ол дегеніміз ендігі жыл енді 22 жылдың көлемінде ондай жаңа айналым солмаса, асып кететін салық төлеушілер көптеп кездесуі мүмкін сол үшін салық төлеушілердің назарына жеткізетініміз өзінің жақсаған айналымын білет есепшілер үлкен мекемелер болатын есепшілермен бірлесіп қарап осындай жаңа тиісті әкімшілік шараға түсіп қалмауға шақырамыз ал тауарларға ілеспе жүк құжаттар рәсімдеу электрондық шот фактуралар ақпараттық жүйесінің виртуалды қойма модулінде жүзеге асырылады мамандардың айтуынша жаңа жүйе кәсіпкерлер уақытын тиімді ұйымдастыруға сеп болған осылайша пилоттық жоба 2022 жылға бірінші сәуірге дейін ұзартылды ілеспе жүк құжаттарын рәсімдейтін болса ол жаңағы шекарада ешқандай кезек күтіп ұзақ сонар өчірет күтіп тұрмай. ол бізде қазір барлығы автоматтандырылған автоматты түрде өзінің жаңағы тиісті сәйкестендіру кодтарын енгізіп алып келе жатқан тауарына жаңағы ілеспе жүк құжаттарын рәсімдейтін болатын болса оны бізге де салық органдарына да әкімшілендіру жеңіл и жаңағы салық төлеушінің өзіне де көптеген жеңілдіктер бар айтып өтейік аталмыш жоба тауарларға ілеспе жүк құжаттар қолдануға жеңіл көшуді қамтамасыз ету үшін іске қосылды мемлекеттік кірістер органдары пилоттық жоба жүргізу кезеңінде бұл санкциялары қолданылмайтындығын айтады перизат ортай рулан рүстемов асылбек мансұрхан жаңалықтар